Ассаламу алейкум. Эфирде бірінші Қарағанды арнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда RoboLand 2017 халықаралық роботты техника фестивалі өтті. Халықаралық байқауға 400-ден аса үміткер қатысып, өздері жасап шығарған роботтарын сынға салды. Қарағанды облысында сенбілік айлығы басталды. Тазалық шарасының алғашқы аптасында 50 мың қарағандылық 12 мың гектар жерді қоқыстан тазалап, мыңнан аса көшет отырғызылды. Тасқын суынан зардап шеккен Садовое ауылының халқы үйлеріне орала бастады. Бір апта бойы судың ішінде тұрған халықтың жағдайын тілшілеріміз біліп қайтты. RoboLand 2017. Дәл осындай атаумен Қарағандыда дәстүрлі роботты техникалардың фестивалі өтті. Халықаралық деңгейде ұйымдастырылған заманауи байқауға елімізбен қоса алыс жақын шетелдерден 400-ге жуық команда қатысты. Ерекше фестиваль барысында арқа жұртшылығына роботтар бәсекесімен қатар технология әлеміндегі соңғы жаңалықтар да таныстырылды. Бұл күні жастар спорт кешенінің ішінде адамға қарағанда роботтардың саны едәуір көп болды. Мыңдаған қолтөмірлер есінен пәрмен күтіп жарысқа сақадай сай тұр. Аты бір болғанмен бұл роботтар атқаратын қызметтеріне қарай сан түрге бөлінеді. Бірі бейбилесе, бірі футбол ойнайды. Тіпті аралап жүріп адам қолынан келмейтін ұсақ түйек шаруаларды оңай атқаратын робот техникаларында кездестіріп қалдық. Нао деп аталатын бұл робот Франция елінен шыққан. Бұл роботтың бар ерекшелігі адам істейтін жағдайындағы жұмыстың бәрін өз бетінше еркін істей алады. Ал мына ит робот кәдімгі тірі иттің қылықтарын айнытпай салады. Қазір Европа, Шығыс Азия елдерінде еркін қолданып жүрген бұл роботтар алдағы уақытта Қазақстан нарығында да тұтынуға мүмкіндік береді деп жоспарланып отыр. Қарағандыдағы дарынды балаларға арналған мұрагер мектебінен келген Әлихан жасынан робот жасау саласына әуестенген екен. Бірнеше халықаралық жарыстардың жеңімпазы бүгінгі байқау үшін адамға ұқсас роботтарын құрастырыпты. Кәдімгі спорт ойындарына бейімделген бұл құлтемірді жасау үшін 3 ай уақытын жұмсаған Әлихан жүлделі орындардан үмітті екенін де жасырмады. Ең басында біз осы роботтың сыртқы қаңқасын жасау үшін оны үжді модель жасап, үжді программада оның сыртқы қаңқасын жасадық. Одан кейін біз оны үжді принтерді шығарып, оның шығар уақыты 2 күн кетті. Одан кейін біз Arduino платасын қолдана отырып, оның жаңағы әр қолын, аяғын қимылдатуға кодын жаздық. Сондықтан сөйтіп біз осы роботты болашақта футбол ойнауға, одан кейін тағы да әртүрлі жаңағыдай командалар жасауға оны код жазамыз. Сөйтіп осы роботтың біз пайдасын көреміз. Осымен үшінші мәрте арқа жерінде өткізіліп отырған фестиваль алғашында тек қалалық көлемде ғана өткізіліп, 40-қа жуық қана команда қатысқан екен. Бірақ сұраныстардың көп болуына байланысты басаяғы 1-2 жылдың ішінде RoboLand халықаралық дәрежеге дейін жеткен. Биылғы роботтар бәсекесіне 400-ден аса команда бақ сынасып жатыр. Аталмыш фестивальдің ашылу салтанатына Қазақстан Республикасының білім ғылым министрлігінің өкілдері мен облыс басшылығы да арнайы қатысты. Бұл фестиваль қазір халықаралық көлемінде өтіп жатыр. Биылғы бүгінгі күні 400-ден астам команда қатысып отыр. Бұл командалар тек қана Қазақстан бойынша емес, шетелден де 8 команда қатысып отыр. Ойлаймыз, онда осындай робототехникаға балалардың қызығушылығы келешекте олардың мамандықтарына, бүкіл келешекте мамандықтарына өз үлесін қосады деп ойлаймыз. Оқушылардың шығармашылық белсенділігін дамыту, инженерлік дағдыларын қалыптастыру мақсатында ұйымдастырылған байқауға төрелік ету үшін Еуропа, Шығыс Азия, Ресей елдерінен арнайы мамандар шақыртылған. Әділқазылар тобы роботтарды құрастыру және бағдарламалау, техникалық және инженерлік бағыттағы 23 санат бойынша үміткерлердің үздігін анықтайтын болады. Мы помогаем проводить этот фестиваль. Мен Ресейдің Санкт-Петербург қаласынан осы фестивальға төрелік ету үшін арнайы келдім. Аз ғана уақыт ішінде RoboLand-тың дәрежесі өсіп отыр. Оған әрине қуанамыз. Қатысушылар көбейген сайын бәсекелестік те арта түседі деп сенемін. RoboLand 2017 халықаралық робототехника фестивалі әлемнің түкпір-түкпірінен келген 400-ге жуық команданың басын қосып отыр. Қарағанды жерінде 2 күн бойы өтетін фестивальдің жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен ғана марапатталып қоймай, халықаралық деңгейде өтетін жарыстарға жолдама алатын болады. Жанайдар Майкен, Исламбек Оспанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда сенбілік айлығы басталды. Биылғы маусымдағы алғашқы тазалық және абаттандыру жұмысына облыс әкімі Ерлан Қошанов бастаған барлық мемлекеттік мекеме қызметкерлері мен қала тұрғындары белсене қатысты. Бұл күні 12 мың гектардан аса жер қоқыс пен қалдықтан тазартылып, мыңға жуық жас көшет отырғызылды. Thank you.
Ауа райының қолайсыздығына қарамастан жергілікті атқамінерлердің бәрі кетпендерін алып жалпы халықтық сенбілікке шықты. Қала халқын тазалыққа өз бастап келген аймақ басшысы Ерлан Қошанов пен қала әкімі Тұрлан Әубәкіров Жеңіс саябағындағы ағаш отырғызу жұмыстарына белсене қатысты. Несмотря на погодные условия. Бүгін міне ауа райының қолайсыздығына қарамастан қала халқы түгелдей сенбілікке шығып отыр. Бұл әрине бізді қуантады. Қаланың тазалығына үлес қосу ол әрбір азаматтың міндеті деп ойлаймын. Жаңбырдың болуына байланысты ақтау сырлау жұмыстарын келесі аптаға шегеріп отырмыз. Бүгінше ағаш отырғызамыз. Күзден бері жиналып қалған қоқыстарды тазарту жұмыстарына қала бойынша 67 арнайы техника жұмылдырылып 12 мыңнан аса гектар жер тазартылды. Бұл күні Жеңіс саябағына 100-ге жуық орталық мешіт маңына 500-ден аса жастал отырғызылды. Сондай-ақ 13 заңсыз пайда болған қоқыс тастау орындар жойылды. Менің сүйікті қаламда мен еккен талдар өсіп жатыр деген ұран ұстанған жергілікті белсенді жастар өкілдері де топырақ қазып көшет отырғызған мақтап кірісіпті. Бұл шара енді өте ауқымды десе де болады. Бұл мен бірінші рет емес. Күздігіні оның алдыңғы жылдары біз жиі осы талды отырғызып тұрамыз. Өзі жақсы қанат сөз бар. Бір тал кессең 10 тал ек дейді. Ертең қуанышты жайт қой бұл. Балашағамыз өсіп жатса, осы балашағымызбен бірге 15 жылдан кейін, 20 жылдан кейін келіп фотоға түссе де қайда жатыр. Осы қаланы көгалдандыруға, қаланы тазартуға бәріміз бірге атсалысудамыз. Тазалық маусымының алғашқы күнінде шаһарымыздағы 4000-ға жуық мекемелерден 50 мыңнан аса адам тазарту жұмыстарын жүргізді. Айта кетейік, облыс бойынша маусымдық сенбілік алдағы 2 ай бойы жалғасатын болады. Сол себепті де аймағымыздың тұрғындарын абаттандыру мен тазарту жұмыстарына жұмыла қатысуын сұраймыз. Жанайдар Мәкен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандыдағы Садовое ауылында 2015 жылы тасқын суынан кейін тұрғызылған баспаналар биылғы топан судан ең бірінші болып зардап шекті. Екі айдың ішінде салынған үйлерге кірген судың биіктігі 40 сантиметрге дейін жеткен. Кесірінен едендері қирап, үйлер бір жаққа қарай қисайып кеткен. Кеше ғана баспаналарына оралған Садовое ауылы жұртының жағдайын әріптесім Мейрамгүл Салқынбаева біліп қайтты. Судың беті түскен күннен ақ ауылдарына қайтқан тұрғындар бір апта бойы суда тұрған баспаналарына кіруге әлі батпайды. 2015 жылғы тасқыннан кейін күрделі жөндеудің арқасында тұрған үйлерінің қабырғалары қақырап, үйдің төбесі қатты бүлінген. Онсыз да топан судан әрең аман қалған халық енді баспана опырылып түсе ме деп үрейленеді. Мына қабырғадан міне бірақ түсіп жатыр екен. Мына қабырғадан бәрі. Құдайымыз түнде осы үйге қонып шықтық. Төсегіміз, көрпелеріміз жабысты үстімізге. Вообще сасық иісі шығып тұр үйдің ішінен. Қолданысқа берілгеніне небәрі 2 жыл болған жаңа үйлердің тасқыннан кейінгі көрінісі ескі үйлерге қарағанда қорқынышты. Баспананың едендері бірнеше сантиметрге дейін түсіп, үйдің бір жаққа қарай қисаюынан есіктері де жабылмайтындай болған. Шенеуніктердің кезгелген табиғи апатына шыдайды деген су жаңа үйлердің іргетасы тіпті алғашқы тасқын суына шыдамай үгітіле бастады. Барлық үйлерді көрсеңіздер осындай стяжкалар төмен түскен. Мына полдарымен отырғанын өздеріңіз көріп тұрсыздар. Үйге әп-сәтте кірген тасқын суы осыдан 2 жыл бұрын халықтың сатып алынған дүние мүлкінде жарамсыз етті. Заттарды кептіргенмен оның кәдеге жарайтыны екі талай дейді. Қайта жарамсыз мынау енді. Жылда кредит алып жасаймыз, қайтадан суға кетеміз. Шаршадық. Айтар сөзім де жоқ. Қазір арнайы комиссия мүшелері үйлердің жағдайын зерттеп, жарамсыз болған жиһаздың санын анықтауға көшті. Бұл жұмыстар 10 күнге жалғасады деп отыр шенеуніктер. Қазір, значит, на данный момент, вот со вчерашнего дня мы начали запускать. Қазір ауылдың шетінде арнайы шатыр құрылған. Оның ішінде арнайы мамандар халықтың шағымдарын қабылдайтын болады. Ал тұруға жарамсыз деген үйлер міндетті түрде сүріледі. Бірақ олардың санын қазір айта алмаймын. Тасқын суынан зардап шеккен Садовое ауылында бір күннен бері жарық жоқ. Шенеуніктер тоқты электр жүйесі қалыпқа келтірілген соң беріледі деп отыр. Ал осыған дейін баспаналарына кіруден бас тартып, көрші ауылға көшіруді сұраған жұрттың мәселесі үйлер тексерілген соң шешілетін болады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сәуірдің 23 күні қарағандылық құтқару қызметі басы балталанған қарт әйелдің өлі денесін тапты. Егде жастағы әйел өзінің немересімен бірге Металлистер көшесі 26-шы үйде тұрған. Бақилық болған әжейдің қызы мен немересі бірнеше күн бойы анасымен байланыспақ болған екен. Хабар болмаған соң жақындары алаңдай бастаған. Ал туыстары үй есігі жабық болып кіре алмаған соң жекеменшік құтқару қызметін шақыртыпты.
Алдын ала болжам бойынша зейнеткерді өзінің туған немересі өлтіруі мүмкін деген күдік бар. Көршілерінің айтуынша, қарт әжемен бірге тұрып жатқан немересі психикалық ауруға шалдыққан көрінеді. Өйткені осыдан бірнеше уақыт бұрын өзінің үйінде төсек орынды өртеп жіберген. Бүгінгі күні аталмыш өлімге қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 1-ші тармағы, яғни адам өлтіру фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Полиция қызметкерлерімен күдіктіні анықтау және ұстау бойынша кешенді шаралар жүргізілуде. Ал Қарағандыға 26 килограмм гашиш өткізбек болған Жамбыл облысының тұрғыны құрықталды. Соқыр шебінде кезекті профилактикалық тексеріс барысында тәртіп сақшылары Toyota Camry маркалы автокөлікті тоқтатып, артынан есірткі қоспасы бар зат тапқан. Ұсталған азамат Шу қаласының 28 жастағы тұрғыны. Қарағандыға есірткі тасымалдап, оны өткізбек болған. Тексеріс барысында 5 полиэтилен қағазымен қапталған есірткі қоспасы бар зат табылды. Табылған заттың құны қарабазарда 3 миллион 750 мың теңгеге бағаланады. Қазір оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды. Көлікке тінту жүргізу барысында көліктің жүксалғыш бөлігінен 26 килограмм гашиш есірткі заты тәркіленді. Ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамалып, аталған факті бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Өзге де жаңалықтар жөнінде, Қарағандыға 60 тонна көкөніс жеткізілді. Бағаның өсуіне байланысты облыс әкімінің тапсырмасымен арзан өнімдер Жамбыл облысы мен Қырғызстаннан әкелінген. Билік өкілдерінің айтуынша, бұл тауарлар нарықтағы құнынан орта есеппен 15-20% төмен бағамен сатылады. Жылда қалыптасқан дәстүр бойынша көктемде қыстан қалған көкөністер азаятындықтан ауыл шаруашылық өнімдері қымбаттап кетеді. Өзге де қарағандылықтар сияқты Әлия Аймағамбетова да жәрмеңкеге азық-түліктің бағасын көруге келіпті. Зейнеткердің айтуынша, тауар бағасы қалыпты, сапасы да жоғары деңгейде. Керуен өткенін көргеннен кейін үйден шығып, пияз, картоп алуға осы базарға келдім. Өнімдер өте жақсы екен. Бағалары да қазіргі тұрғындарға сондай жақсы алуға болатын. Өзім мінекі жаңа ғана картоп алдым. Картоп 90 теңгеден, ал базарда басқа дүкендерде оның бағалары жоғарылау. Облыс әкімі Ерлан Қошановтың тапсырмасымен керуен мен Қарағандыға оңтүстіктен 60 тонна көкөніс әкелінді. Себебі оңтүстіктің ауа райының қолайлығына орай жеміс-жидек ерте піседі және көкөніс қорда мол. Сала басшыларының пікірінше, бұл азық-түліктің сапасы жоғары, әрі халықтың қалтасы көтере алатындай дәрежеде болуы тиіс. Картоп 25 тонна, сосын 40 қабат, 10 тонна сәбіз, 15 тонна, 5 тонна пияз, 5 тонна қызылша келді. Бұл бірінші керуен, ары қарай мынау жәрмеңкеде сатылады, қалғанның бәрі біздің әлеуметтік павильондарға және супермаркеттерге таратылып беретін болады. Енді жасыл керуен халық пен сауда орындарының нарықтық сұранысына байланысты апта сайын қатынайтын болады. Бұл шара көкөністер, азық-түліктер арзандайтын уақыт жазға дейін жалғаспақ. Сырттан келген тауарлар әлеуметтік павильондар мен сауда орындарында таратылады. Жаңабек Нарев, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал ағымдағы жылдың шілде айынан бастап міндетті медициналық сақтандыру жүйесінің алғашқы жарналары қабылданады. Осы тұрғыда бүгінде елімізде түсіндіру жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Тұрғындар арасында әлі де болса, медициналық қызмет түрлеріне көңілдері толмай, жаңа жүйенің тиімділігіне күмәнданатындары да бар. Осы және басқа да әлеуметтік әріптестік жайындағы мәселелер үш шақты комиссияның кезектен тыс отырысында талқыланды. Елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі жүзеге асқанға дейін азаматтар өздерінің дәрежесін анықтап алуы керек. Осы мақсатта түсіндіру жұмыстары жердерде жүргізіліп жатыр. Әлемдік тәжірибеде сақтандыру жүйесінің тиімділігі дәлелденгенімен қаламыздың тұрғындары ішінде сақтандырудың қажеттілігіне күмән тудырғандары болды. Шаһарымыздың номер 3-ші емхананың қызмет көрсету сапасына көңіл толмайтындары жиын барысында осы емхананың басшысына көкейінде жүрген сұрақтарын қойды. Насколько вы уверены в том, что качество, например, вот третьей поликлиники улучшится? К сожалению, в принципе, как бы, знаете, и три кабинета один врач. И зимой, и летом в третьей поликлинике. Міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесінің тиімділігін Сания Боранқұлова өз баяндамасында айтып кетті. Қойылған сұрақтарға тиісті жауапты емхана басшысы берді. Оның айтуынша, міндетті әлеуметтік сақтандырудың тек қана қызмет сапасын арттырып қоймай, ақ халаттылардың да жұмысын жеңілдететін көрінеді. Сейчас положено одного врача
Біріншіден бұрын бір дәрігерге 1,5 мың науқас қаралса, бүгінгі күні бір терапевтке 2200 тұрғыннан келеді. Ал екіншіден қазір емханаларға кірсеңіз, қызмет сапасы мүлдем өзгерген. Оның үстіне күтіп тұрғыныз келмесе, электронды кезек бар. Алдын ала жазылуға болады. Көп жылдар бойы көтеріліп келе жатқан мәселе маман тапшылығы. Өкінішке орай бұл мәселенің шешімі табылмай келеді. Үшжақты комиссия отырысында қарастырылған тағы бір мәселе бұл әлеуметтік әріптестік жұмысы. 2015 жылдың ақпан айында әкімдікпен кезекті келісім шарт жасалған болатын. Құжатқа сай 2017 жылға дейін қызметкерлердің әлеуметтік экономикалық жағдайы бақылауда болуы керек. Осы келісімнің іске асқандығы жайында қалалық жұмыспен қамту орталығының бөлімінің бастығы арнайы дайындаған баяндамасы біраз сынға ілікті. Граждан города было оказано социальная помощь на проезд внутригородском общественном. Қаламыздың 40 мың тұрғынына қоғамдық көлікпен жүруге жеңілдік берілді. 6705 соғыс ардагері мен 125 соғысқа қатысқан мүгедектерге тұрмыстық жағдайына қарасты бірқатар көмектер мен жеңілдіктер жасалды. Шаһарымызда белгілі бір тұрағы жоқ жандарға арналған 24-16 орталықтар да бар. Үшжақты комиссия мүшелері кезектен тыс жиын барысында бірқатар өзекті мәселелерді жан-жақты талқылап, көтерілген әр сұрақтың оңды шешімін іздеп көрді. Комиссия мүшелері кәсіпорындардың жағдайларын, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың тиімділігін түсіндіріп, әлеуметтік әріптестіктің қызметін саралады. Аяжан Ералқызы Олжас Ғаббастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облысымыздағы мемлекеттік қызмет мектебі 9-шы маусымын ашық деп жариялады. Аталмыш орталықта жоғарғы оқу орындарының 3-4 курс студенттері білімін шыңдап келді. Онда олар мемлекеттік қызметкердің әдебі мен имиджі және тұлғалық, кәсіби құзыреттіліктерін жетілдіру туралы оқу тәжірибесінен өтті. Қарапайым халық үшін жұмыс жасауға бүгінгі күні жастар арасында құлшыныс артып келе жатыр. Әйгерім Сатубалдинова 21 жаста. Бүгінгі таңда Қарағанды мемлекеттік университетіндегі заң факультетінің 3-ші курс студенті. Аталмыш қызметке өткен жылдан бері қызығушылық танытып, осы салаға келуге бет бұрыпты. Талап бойынша тестілеу мен эссе жазудан сүрінбей өтіп, мемлекеттік қызмет мектебіне жолдама алған. Оқу барысында көп деген мәселелерді талқылаған болатынбыз. Техника жағынан, социология жағынан, психология жағынан бізді көбінесе үлкен бір дәрежеге жеткізді. Осы оқудың барысында негізі қазіргі кездегі жастардың алатын орны ерекше. 4 ай бойы мемлекеттік қызмет мектебінде оқу тәжірибеден өткен мына 22 студент сертификатпен марапатталып, 2 ай бойы мемлекеттік органдарда тағылымдамадан өтуге жолдама алды. Содан кейін әр студентке Қарағанды жастар мемлекеттік қызмет мектебін тәмамдаған туралы диплом беріледі. 234 жаңағы балалар оқып шығып, оның 74-і бүгінгі таңда мемлекеттік қызметте жұмыс істеуде. Бұл білесіздер, елбасымыздың осы мемлекеттік қызметте жастар арасында насихаттау бойынша атқарылып жатқан шаруа. Оған облыстық бюджеттен 1 миллион теңге қаржы бөлінді. Сондай-ақ осынау іс-шара барысында мемлекеттік қызметкерлер арасында жас дарын байқауын өткізу жоспарлануда. Аталмыш конкурс биыл 2-ші рет ұйымдастырмақ. Анар Қанатқызы Олжас Ғаббастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда сирек кездесетін 25 хайуан мен құстың көрмесі өткізіліп жатыр. Сәуірдің 8-нен басталып, маусымның 11-іне дейін жалғасатын көрмені кез келген қала тұрғыны келіп көре алады. Экзотикалық жануарлар шаһарымыздағы облыстық тарихи өлкетану мұражайы ғимаратына орналасқан. Екібастұздықтар экзотикалық көрмен 5 жылдан бері ұйымдастырып келеді. Олар өңірлерді аралап, Қарағандыға осымен 3-ші рет келіп отыр. 2 ай бойы халыққа қызмет көрсететін хайуанаттар көрмесінде ара, какаду сияқты ондаған тотықұстың түрі бар. Сондай-ақ скунс, маймыл тектес жануарларды да көруге болады. Құмы Яваннадан әкелген макака Леонардо. Жасы әлі бірге толған жоқ, 10 айдан асты. Кішкентай болса да ағаштарға секіріп ойнай алады. Шараны ұйымдастырушылардың барлығы бұл хайуандарға қамқорлықпен қарайды. Олар өз жұмыстарымен айналыса жүріп, бұл жануарлардың тамағын береді, күтімін жасайды. Ал көпшілікті қатты қызықтырған абу есімді ара тотығысы болды. Бұны біз құстардың коллекциясын жинаған коллекционерден алдық. Ол адам бірнеше құс пен тотықұстарды жинаған екен. Мұнан басқа бізде 2 маймылдың түрі, жаннат және құстармен сөйлейтін тотықұста бар. Көрмедегі жануарлар мен құстар еліміздегі ешқандай хайуанаттар бағында жоқ. Қала тұрғындар өздері барып, кез келген құс пен жануарды ұстап көре алады. Адам көбейгенде әрбір хайуанның мінезі мен темпераменті де көрініп қалады. Көрмеге келгендер фотоға түсіп, маймылдарға банан беріп жатыр. Түз дағысының алуан қылықтарын қызықтау балалар мен үлкендер үшін де жақсы демалыс. Красивые птички, активные обезьянки, общительные очень. Мне нравятся выставки животных. Понравилась обезьянка. Я хотела ее подержать, но не успела.
Табиғатты әрбір ұшқанғыс жүгірген аңның өз орны, өзіндік қабілеттері бар. Бұлардың бәрі тропикалық ормандардан әкелінген. Әуесқой қарағандылықтар осынау хайуандардың қылықтарын қызықтап, олардың орналасқан орындарын көріп, тропикалық орманға барып келгенде болды. Балалардың айтуынша, мұндай көрмені көптен күткен. Бұл жан-жануарларды көрудің өзі бір керемет. Тут интересно. Мы были в разных, в других странах, но вот тут вот не было где-то трех животных, чем в других таких же, как мини-зоопарках. Вот. В общем, здорово, нам понравилось. Да. Экскурсовод нам понравился. Экскурсия, все. Вот. Как будто вот мини-зоопарк, вот, как будто вот дети, ну... Осынау балалардың көрмеден алған әсері ерекше. Живая радуга көрмесінде 4 түрлі жануар мен 16 түрлі құс бар. Мұнда 4 жасқа дейінгі балаларға кіру тегін, ал басқаларға да бағасы қолжетімді. Жаңабек Наров, Олжас Сығбасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Апта басына келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңызбен бөлісулеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.